қайнаған судан күшті пирог жасап көреміз. Дәл осындай құрамында ешқандай жұмыртқа да сүт те айран да қажет етпейтін пышный болып шығады пирог жасайтын боламыз. Ең алдымен құрғақ заттарымыздың бәрін ситадан өткізіп аламыз міндетті түрде, және де какаомызды да ситадан өткіземіз, өйткені бізде осындай түйіршіктер пайда болады. Барлығын жақсылап араластырамыз, және де шекерімізді салып үшеуін араластырып алатын боламыз. Біздің массамыз бірігу керек. Бұл жерге тараздың ешқандай қажеті жоқ, үйдегі бір стаканмен жасап жібересіздер барлығын. И және де қопсытқыш қосамыз, яғни бізде бір шай қасық қопсытқыш. Бір стакан қайнаған су қажет болады, жарты стакан сұйық майымыз қажет болады. Осының үстінен азғантайдан салып араластырып отыратын боламыз. Біздің массамыз бір келкі болып шығу керек. Міне көріп тұрғандарыңыздай, бізде осындай сұйықтық пайда болады. Қараңыздаршы, өте керемет болып шықты. Енді осыны формаға жайғастыратын боламыз. Алдын ала дайындап алған формам, печканы алдын ала қыздырып аласыздар, қыздар 180 градуста 30 минуттай пісіп шығады. Міне біздің пирогымыз осылай пісті, бетіне өз қалауларыңыз бойынша. Мен бұл жерде вареную сгущенка қолдандым, сіздер қолданбай кәдімгідей жей берсеңіздер де өте күшті болып шығады қыздар. Бетіне әдейі арахис септім, өзім көбінесе арахис жақсы көретіндіктен. Мұны кесіп сразу шаймен жей бересіздер қыздар. Өте оңай әрі пышный болып шығатын рецепт. Сіздерге видео ұнаған болса, достарыңызбен бөлісіп қойсаңыздар, оларда пайдалы ақпарат алса. Және де сіздерге айта кетейін, осындай тегін мастер-класс сабағымды сіздерге тегін беріп жатырмын. Оны телеграм-каналға сап қойдым, осы видеоның астына сілтемеге қалдырып кетемін.